Алматы қаласының бұрынғы әкімі Виктор Храпунов пен оның отбасына байланысты қозғалған атышулы іс ақш сотында қаралатын болды. Калифорния штатының федералдық соты Қазақстанның талап арызын қабылдауға келісті. Бұл туралы еліміздің әділет министрлігі осылай деп мәлімдеме жасады. Естеріңізге сала кетейік, 2014 жылы Алматы қалалық әкімдігі ақш сотына Храпуновқа қатысты талап арыз түсірген болатын. Оған бөтеннің мүлкін иемденіп, мемлекет қазынасын жымқырды. Сонымен қатар бопсалаумен ұйымдасқан қылмыспен айналысты деген айып тағылып отыр. Десе де бұған дейін Қазақстан тарапының шағымы қабылданбай кейінге шегеріліп келген еді. Ұзаққа созылған екі жақты келісімнің нәтижесінде талап арыз қайта қаралатын болып шешілді. Сот аталған талқылауды ақшта қарастыру қолайлы болып табылмайды деген шешімге келген болатын. Осыған орай Алматы қаласының әкімдігі және әділет министрлігі Калифорния штатының апелляциялық сотына наразылықпен жүгінді. Екінші инстанциядағы сот Қазақстан Республикасының аталған өтінішін қанағаттандырып, төменгі округтік сот шешімінің күшін жойған болатын. Яғни ақш соттары Қазақстан Республикасының позициясымен келісті. Енді Алматы қаласының Храпуновтарға қарсы шағымы Калифорния сотында қарастырылады.